Биыл Алматыға келетін шетелдік туристер саны 520 мыңға дейін ұлғаят деп күтіліп отыр. Оған халықаралық әуежайда салынып жатқан жаңа жолаушылар терминалының берілуі себеп болмақ. Күні кеше қала әкімі Ерболат Досаев ондағы құрылыс жұмысын тексерді. Шаһар басшысы жолаушыларды тіркеу, жөнелту, багажды қабылдау сынды аймақтармен танысып шықты. Ал әуежай президенті Альп Ертунга Ерсойдың айтуынша, құрылыс жұмыстары 87%-ға аяқталған. What kind of equipment, systems? Досаев мырзаға біз жабдықтар мен инфрақұрылымдық көрсеттік. Құрылыс барысы көңілінен шықты деп ойлаймын. Ескертулердің бәрін ескереміз. Жаңа терминалдың телескопиялық баспалдақтары борттың көлеміне қарай бір мезетте 7 ұшаққа дейін қабылдауға мүмкіндік береді. Қала әкімі мамандарды халықаралық жоғары талаптарға сай сапалы құрылыс материалдарын пайдалануға шақырды. Әзірге ескі терминал қайта жөндеуден кейін ішкі рейстерге пайдаланылады деп болжанып отыр. Ал су жаңа терминал ескісіне эстакада арқылы қосылмақ. Нысан жолаушыларға ғимараттан шықпай-ақ ішкі және халықаралық рейстер арасында оңай қатынауға мүмкіндік береді. Айта кетейін, жаңа терминалда Қазақстан авиациясының мұражайы да болады. Завершением строительства этого терминала мы ожидаем, что... Терминалдың құрылысы біткенде әуежайдың өткізу қабілеті 14 миллион жолаушыға дейін артады деп күтеміз. Осылайша шетелдік туристер саны 2030 жылға қарай миллион адамға дейін өседі деп жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда Алматы әуежайы 41 бағытпен тікелей байланысқа қосылғанын атап өткім келеді. Ал әлемнің 80 елімен визасыз режим бар.